Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге бюджетный вариантта торт дайындап көрсететін боламын. Бізге қажетті заттар ол жұмыртқаның сарысы, айран, қант, ұн, какао, разрыхитель. Ең алдымен жұмыртқаға қантты қосып, шамамен 3-4 минуттай жақсылап, кішкене ағарғанша араластырамыз. Вентиктің орнына қаласаңыз миксер пайдалансаңыз болады. Енді үстінен айранды құйып, тағы да қант ерігенше шамамен 3-4 минуттай қозғаймыз. Болғаннан соң үстінен ұнды, какаоны, разрыхительді салып, тағы да жақсылап араластырып біркелкі сұйық масса шығаратын боламыз. Міне видеода көріп тұрғандай біздің массамыз осындай сұйық болып шықты. Енді арнайы керекті формамызды алып, массамызды құямыз. Мендегі форманың диаметрі 20. Құйып болғаннан соң 180 градуста 30 минут пісіреміз. Егерде пешіңіз қатты қызатын болса, 160 градуста пісірсеңіз болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай коржымыз өте әдемі болып пісіп шықты. Енді толықтай суытамыз. Ол уақытта кремді дайындаймыз. Кремге бізге жұмыртқаның ағы, сары май және де қант қажет болады. Міне біздің майымыз осындай бөлме температурасында еріп тұрған болуы қажет, бірақ қатты еріген емес, орташа болуы қажет. Жұмыртқаның ағына қантты қосып жақсылап араластырамыз және де водяной банядан жұмыртқаны қантты араластырып ерітетін боламыз. Осылай араластырып тұру қажет. Міне көріп тұрғандарыңыздай біздің қантымыз еріп, массамыз сұйық болып шықты. Енді дәл осы күйінде ыстықтай миксермен ең қатты жылдамдықта ағарғанша жақсылап араластырамыз. Міне дәл осындай болып шығуы қажет. Енді осылай болған сәттен бастап жанынан майды салып, ең жай жылдамдықта осылай араластырамыз. Басында араластырып жатқан кезде сұйық болып кетуі мүмкін. Біздің креміміз, одан қорқудың қажеті жоқ. Осылай майды қоса бергеннен кейін қоюлана түсетін болады. Егерде сіздің массаңыз қоюланбай сұйық болып жатса, тоңазытқышқа кішкене салып алсаңыз болады. Міне біздің креміміз дайын. Қоюлығы осындай болып шықты. Ал енді коржымызды кесіп дайындайтын боламыз. Коржды 3 бөлікке бөліп жатырмын. Барлығын осылай дайындап аламыз. Ал енді тортымызды жинаймыз. Мен осылай кольцоға салып алып жатырмын. Негізі бұлай кольцоға салу міндетті емес. Ең алдымен коржымызды салып, үстінен кремімізді құйып шығамыз. Одан соң қайтадан коржды салып, кремді жағамыз. Дәл осылай қайталап шығатын боламыз. Барлығын салып болғаннан соң тоңазытқышқа кем дегенде 2 сағатқа салып алатын боламыз. Негізі бір күн тұрса тіптен жақсы болады. Мен сіздерге дәл қазір бірінші 2 сағаттағысын, одан соң бір күннен кейінгі қатқан түрін көрсететін боламын. Енді бетін әсемдегенге шоколадты ерітіп жағып жатырмын. Шоколадқа майды қосып, водяной баняда ерітіп алдым. Сіздер немесе қаймаққа какаоны қосып, кішкене газге қойып, қайнағанша араластырып, қантты қосып жақсаңыздар болады. Ол да дәмді болып шығады. Ешқандай шоколадсыз жасауға болады сол кезде. Енді шоколад қатқанша тағы да тоңазытқышқа салып алдым. Одан соң қалауымызша әсемдеп кесіп бере берсек болады. Міне мен қазір сіздерге 2 сағаттан кейінгі қатқан түрін көрсетіп жатырмын. Бұнда негізі крем қатты болып қатпайды, өте андай жұмсақ, нәзік болып тұрады. Міне көріп тұрғандарыңыздай осындай жұмсақ кремде дәл сондай болып шықты, бірақ қатты ағып кетіп жатқан жоқ. Ал енді келесі видеосында мен сіздерге бір күннен кейінгі қатқан түрін көрсетемін.
Міне көріп тұрғандарыңыздай өзінің формасын кішкене ұстап тұр, бірақ прям қатты болып қатқан жоқ, осындай болып өзінің формасын ұстап тұр. Осы тортты сіздерге жасауға кеңес беремін, міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте ерекше, нәзік болып шығады. Ешқандай сливки жоқ, құрамында өте қолжетімді заттармен дайындалған, сондықтан жасап көруге кеңес етемін. Егер де сіздерге видео рецепт ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып, пікір жазуды ұмытпаңыз. Менің каналымда күн сайын жаңа рецепттер шығып тұрады, сондықтан қоңыраушаны басып қойыңыз. Видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет.